биыл адасқан 44 адам құтқарылды алматы тауына шығып бағытынан жаңылған жандардың қатары азай емес жалпы жыл бері республикалық жедел құтқару жасағына елуден аса қоңырау түссе соның жартысына жуығы осы шілде айына тесілі. Е, қазір аптабыстық, сәйкесінше қала қонақтары мен тұрғындары алматы тауларының баурайына демалуға аттанады алайда көбі ережен елемей асуларды асып адасып кетеді сондықтан құтқарушылар тауға саяхаттайтындарға сақ болуды ескертеді ең басты ереже ол жақын жора жолдасқа немесе туған туысқа айтып кету Айтпесе, дер кезінде әрекет етпегендіктен кей адамдарды құтқару мүмкін болмай жатады мәселен сәуір айында франция азаматы қар көшкіннің астында қалып қаза тапты ерте бастаған жолды түске дейін өзінің қойған мақсатына жетіп түстен кейін кеш қалдырмай артқа қайтқаны дұрыс өйткені таудың күнгей теріскей шетк... шатқалдары қараңғыны тез батырады біздің жолдар іздер өте көп адасып кету ө, тез қараңғы батқан кезде көбісі келген жолын қайтадан таппай қалып жатады соның салдарынан бізге қоңырау шалып жатады екі адам болса кішкене жеңілдеу болады қорқыныш сезімін жеңуге дегендей